3 айда сабақ барысында мен 45 миллиондай таптым. Таза табыс 28 миллионнан асады. Молодец. Әйтеуір бір қоймайсың, тынымсызсың, жаңағы мақтаншақсың, андайсың, мұндайсың. МК Wings махаббатпен жасалған. Махаббатты бергенбіз. Ойбай, әкесінің құнын сұрайды деме деген сияқты. Гүлдер үйде жатыр десеңші. Гүлдер де қойып кетті, бірақ оларға түсіндіру керек, что гиф ол жаңағы сыйлық емес, ол ойын. Алматыда екі этаж коттедж үйім бар дедім да, жабыстырып қойғам, короче, мына күнде көрем. И анаңызға квартира алып бердіңіз. Қаншаға? Найманнан қыз алмағандар Касяққа кіреді, найманнан қыз алғандар Асабняққа кіреді дейді. Алла қаласа, мен Асабняққа кірейін деп жатырмыз ғой. Ол Камихан, қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп, қазіргі жағдайыңызға қарай бізге сұхбат беруге келгеніңізге рахмет. Бастап кетейін. Хит болып жатыр екенсіз. Кеше әлеуметтік желіден көрдік, қуанып жатыр. Шынымен де өте Ками жүрген жерде бір потолок қойып жүреді ғой. Қалай болды? Сабағыңыз қалай болды? Күшті болды негізі. Шай өте жақсы болды. Кәдімгідей білім алдық. Байша айта кетейін ба, не алған досы шайда негізі. Шайда енді бұл маркетинг қой, интернет-маркетинг жайлы оқыдық қой, но негізі өзім үлкен білім алған жерім ол мен командамен жақсы тіл табыса бастадым уже. Жақсы тіл табыса деген анау емес, привет, қалайсың деген сияқты емес, уже олардың жұмыстарын мен уже түсіне бастадым. Қай жерде қалай жұмыс жүріп жатыр, қай жерде дұрыс жұмыс жүрмей жатыр. Енді барлығы жақсы деп айта салатын ғой бұрындары, ал уже қазір мен түсіне бастадым. Қай жерде болмай жатса, уже сол жақты кішкен тартып жіберетіндей депші. Сондықтан осы үш айда кәдімгідей менің жұмысым профессионалды түрде жоғарылады деп айтсам да болады. Қанша таптыңыз? Жұмыс барысында осы үш айда сабақ барысында мен 45 миллиондай таптым. Таза табыс 28 миллионнан асады. Молодец. Ками қазіргі таңдағы әлеуметтік желідегі ең көп көретін адамдардың бірі. В тот же момент айта кетейін. Ең көп адамдардың бір ашуын тигізетін персонаждардың бірі. Бұның сыры неде? Негізі жаңағы ашуын тигізетін болған кезде мен ол адамдарды былай қабылдаймын. Әр адам негізі бір бірін жек көрмейді. Бір адам мысалы үшін сіз маған ұнамасаңыз мен сіздің жек көріп кеткенім емес. Мен ол кісілерді былай қабылдаймын. Енді мен жаспын, 23 жаста осындай дәрежеге жетіп жатыр, анасына үй алып беріп жатыр, жаңағы сондай бір жетістіктер Аллаға шүкір жақсы болып жатыр ғой. Енді әрбір адамның ішінде бір көре алмаушылық сезім болады сол бір моментте. И ол көре алмаушылық сезім, енді әрбір адам мысалы үшін бір мықты жетістікке жетіп жатқан адамды көрген кезде ол екінің бірінің қолына келмейді, мә анау күшті жетістікке жетіп жатыр, қандай күшті деген. Наоборот, ой осы деген мынандай анандай. Неге? Потому что ол ішінен соған жетпеді ғой, ол ішінен қолы келмей жатыр соған жетуге. Сондықтан ол сол сезімін жабу үшін өзіне бит полностью қорғаныш стеналарын қойып ұстау үшін оған легче, ой осызда қоймайды екен ғой деген сияқты, біреуді жамандай салу. Сондықтан мен ол адамдарды ешқашан жаңағындай жаман қабылдамаймын. Наоборот, ол адамдарға көмектескім келеді. Наоборот, ол адамдарға екі есе мотивация беремін. Хоть маған комментарияға болсын, неге болсын, дәретке болсын, әйтеуір бір қоймайсың, тынымсызсың, жаңағы мақтаншақсың, андайсың, мұндайсың, бір уақыт демалсайшы деген сияқты. Сондай жазғандарға наоборот мотивация бергім келеді да, ол адамдарды мен дұрыс қабылдаймын. Өйткені жаңағы айтып отырмын ғой, любой адам жаңағы мен жетпедім ғой деп мойындай алмайды пока что. А когда мойындаған кезде ол адамға легче болады да, өте жеңіл болады. Ол адам уже біреудің қуанышына қуана алса, оған да өмірінде сондай өзгерістер болады. Сөйтіп қабылдай мен сондай негативті ше. Отбасылық өмір табыс табуға кедергісін келтіріп отқан жоқ па? Отбасылық өмір керісінше табыс табуға маған екі есе поддержка. Екі есе менің табысым, қалай мен Мағжан мен екеуміз бірге қосылдық, өсті. Прямо енді айта алмаймын, Аллаға мың да бір шүкір. Өйткені бір жағынан Мағжан кәсіпкер, білесіздер, мен творческий адаммын, мен кәсіпкер емес. Менің вот творчестволық қабілеттерімнен Мағжан маған ақша табуды үйретті. Сондықтан отбасылық өмір маған наоборот екі есе табыс жағынан көтерілуге көмек берді ғой. Анаңызға квартира алып бердіңіз. Қаншаға? Квартираның өзінің бағасы примерно 29 миллионға шықты, ал общий мебель техникамен саналғанда 35-36 миллионға шықты. Мағжан мырза қарсы болмады ма? Ну енді Мағжан мырза қарсы болмады ма болған кезде. Енді главное
Мағжан барлығын білді, барлығын көрді. И главное, мен Мағжанға қатты бір напряг берген жоқым ғой енді. Енді Мағжанға әдемі алып келдім десеңші. Квартира алып бер, мысал үшін қиналыс болған жоқ бұл жерде, бір жаңағы түсініспеушілік болған жоқ. Уже мен енді өзімде зарабатывать етіп атқандықтан, өзім алып берген квартира ғой, сондықтан қатты ондай бір проблема болған жоқ. Конечно, енді кеулер бар ғой, шын менде кеуіне алғызып атады, анаған істе, мынан істе, анан істе деген сияқты. Біз әлі ондайға жеткен жоқ, себебі біз әлі жаспыз. Мен қазір Мағжанға мәсен, на тусманнан алып бер, на тусманнан алып бер деп, ол әлі орынсыз. Скоро алғасы, до того, что финансово независимы болған кезде, ол уже автоматом өзімен өз кете беретін жағдай. Еліңіз кім? Елім Найман. Бәсе демей қойын. Сабыр деп айтайын ба? Шынын айтып жіберейін ба бұлай? Мағжан Шымкенттікі ғой. Қалай енді осы тұста бір қарсылықтары болған жоқ па? Рұқсат қалай берді деген ғой. Енді менің өзімнің практикамда, мысалы, Шымкенттер еш уақытта Найманнан қыз алмайды. Мен достарым көп өте ше. Ол Мағжанның практикасында да бар. Иә. Қалай осы тұста қалай болды енді? Бір тіл табысып кетті рұқсат. Негізі былай болды. Негізі бұл қызық болды. Осыны ешкім білмейді, как раз айта кетейінші. Жаңағы Мағжан жақ енді именно Найман және де тағы бір ел бар, Қоңыратау деймін. Қоңыратау деймін ә жан. Қоңырат елінен қыз алуға олар қарсы. Потому что қарсы болғанда прям түбегейлі қарсы емес, лучше желательно алмай қойыңдар деп айтады оларда ше. Прям әулетте де сондай әңгіме болған, жаңағы желательно қаш ондай адамдардан деген сияқты. Өйткені қыздар кішкене қулау болады, андай айтады ғой, Найманнан қыз алса не бар боласың, не жоқ боласың деген сияқты ғой. Сондай қулау болады, лучше оларға жақындамай қой деген ондай болған. Біз жақта да ондай бар, сразу біз деген ол бүкіл жақта бар деп ойлаймын. Сразу уже универге баратсаң, Шымкентпен таныспа деп айтады, андай Шымкентке жолама, Шымкентпен сөйлеспе деп. Просто бізді қосқан, тағы да қайталап айтамын, кәсіп қосты бізді, яғни Мағжан мен рекламаға шақырды ғой. Солай кәсіппен жұмыс жасап кеттік. Найман Шымкент деген даже ойда да болған жоқ, мен де ойымда болған жоқ, мен жаңағы Шымкентке тұрмысқа шығамын деп, Мағжанда да ой болған жоқ, мен аламын деген сияқты. Біз 4-5 ай дос болып кеттік та, ары қарай уже сезім оян кетті. А когда уже сезім оянса, ешқандай Найман, ешқандай Шымкент уже значение иметь етпейді. Үйде камера қандай? Сабырлы ма или әлеуметтік желідегідей ме? Жоқ, үйде деген вот андай қызық та, не еді ата, көбісі ойлайды мен андай әлеуметтік желіде бүйтіп активный пысық болып көрінемін ғой, и ойлайды, мә жаңағындай Мағжан деген момын, Мағжан деген сабырлы, Мағжан деген деп ше. На самом деле мен үйде кәдімгідей қарапайым қазақтың әйелімін, который отырып сабырлы, момын, күйеуіне айтады сол болады деген сияқты ше. Енді көбісі енді наоборот ойлайды да, үйде де мынандай ниет активная деген сияқты ше. Сол үшін мен үйде кәдімгідей, сіздің әйеліңіз қандай сабырлы, тура мен сондай деп елестете берсеңізші. Любой менталитет қой, қазақтың әйелдер қандай болу керек, тура сондай. Кәдімгі шымкентский жігіттердің әйелімін десең? Иә, шымкентская келінмін ғой кәдімгі. Энергияны қайдан аласыз? Энергияны мен энергияны негізі мен Мағжаннан аламын энергияны, данный момент. Инстаграмнан шаршамайсыз ба? Бұрын менде ондай болатын, инстаграмнан шаршау деген сияқты. Қазір уже маған инстаграм ол менің бір екінші отбасым сияқты болып кеткен. Уже мен инстаграмға шығып, уже оқырмандарымнан кері байланыс алмасам, уже менде что-то бірдеме жетіспейді. Солай уже до того, что ол мен көбісі айтады ғой, жұмыс шаршайды шығасың, ана мынау, уже ол менің жұмысым емес, ол өмірімнің бір бөлшегі болып кеткен да, и одан мен шаршамаймын қатты. Но кейбір кезде бір моменттер болады, андай кішкене демалу керек деген ондай болады, ондай моменттер. Соңғы рет қашан депрессияға түстіңіз? Послеродовая депрессия деген болған менде. Ну кішкене бір чуточку период қана, жаңағы 40 күн үйде отырасың ғой, сол кезде, а былай одан кейін болған жоқ. Медитация жасайсыз ба? Медитация көп жасамаймын. Ұйықтар алдында ғана кішкене жасаймын, и то Мағжан қосқан кезде ғана. Қаншалықты? Бүйтіп айтайықшы. Бір аптада неше рет? Мен өмірімде айтайын ба, қанша рет жасап көргенмін? 3 рет жасап көрген шығармын, наверное. Болды, иә? Болды. Осы айтады ғой, мына кез келген успешный ұлы кісілердің артында бір өздерінің апалары болады депші. Дем салатын, постоянно бір қолдап жүретін, білмеймін, бір мотивация беретін деген сияқты. Сізде бар ма ондай кісілер? Дем салатын ба или мотивация беретін? Сондай екен. Жоқ, бізді всегда менің әжем, анам аластап отырады. Енді айтады ғой, негізі ата-ананың баласын қорғап жүргені, дұғасын оқып, ол самый мощный нелерден де ол мықты деп ше, андай қорғанышы мықты деген сияқты. Сондықтан әрдайым әжем аластап отырады, басынан дем салып отырады, аластап отырады, тазартып отырады деген сияқты.
Ну, оның бәрі негізі не ғой, мұй ғой. Все, әжем аластады, все тазарым, все тазарым деп кете бересін арқарай. Визуализация жәлі сөйлесекші? О, это моя тема. Қазақстанда бір кеңінен насихаттап жүрген кісілердің бірісіз ғой. Осы өзіңіз қаншалықты визуализация жасап тұрсыз? Мысалы, күніне қанша рет жасайсыз? Мен вообще уже менде до того, что визуализация деген уже менкі болып кеткен, мен ертеңгі күнді визуализировать ете берем. Примерно қалай өту керек деген сияқты, қалай өту керек деген сияқты. Визуализация енді ол күші мықты ғой, өзіңіз де білесіз ғой, любой кәсіпкер өзінің кәсібін визуализировать ету керек. Күнделікті ол ертең қанша клиент келді маған, қалай болып жатыр, қалай кәсібім жүріп жатыр, қандай касса көтеріп жатыр, оның барлығын просто бүгін визуализировать етіп көрші, уже ертең жемісін көресің. Сол үшін визуализация ол менде күнделікті жүреді. Күнделікті жүреді. Қараңыз, бұл сұрақты қоюым себебі, мысалы, біз көп жағдайда визуализация деген миға бір әсер етудің түрі ғой. Миыңды бір жинақтау, миға мотивация беру деген сияқты. Бірақ бір кейде бір, мысалы, мына тұстарды көремін, ана жолы біреуден көріп қалдым мен, атын атамай қояйын. Әлеуметтік желіде ракпен ауырып жатыр ма, бір визуализация жаса дейді де. Мен ойлаймын енді ол тұста енді ол дұрыс емес ау деп. Қараңыздар, мынандай бір не бар ғой, бір история ма, қалай айтсам, бір не шыққан, білмеймін ол шын ба, өтірік па, но мен оны естігемін. Ракпен ауруды жазатын бір врач жаңағы дәрі шығарған, иә? Дәрі шығарып, оны күштілеп тұрып айтқанда, и ол дәріні бір ракпен ауыратын адам до того, что сеніп ана дәрігерші, и ішіп, и жазылып кеткен. Оның жоқ. Жазылып кеткен сияқты болған өзіне, потому что оның плацебо дейді. Иә. И потом, когда ана дәрі просто витамин болып шықты да, соңында, и сол кезде ана ракпен ауырған адам вроде жазылып кетті ғой, и опять қайтадан ауырып қалды. Просто көріңіз бе, бұл жерде негізі любой жаңағы ауруды, даже грипті болсын, сенім арқылы, все, мен жазылдым, мен жазылам, мен қолымнан келеді, мен жазылдым деп өзіңе сенімді ұялатсаң, ол негізі жұмыс жасайды. Ну, конечно, прямо андай бір кесіліп кеткен жара болса, ол қазір міне орнына қалпына тез келеді деген, ол енді ол мүмкін емес. Вот көрінбейтін ішкі жан дүниедегі нелердің барлығын солай адам өз қолына алып, кішкене поддержка берсе болады. Но по-любому медицинская поддержка керек қой. Жоқ, мен осы тұстан андай нәрсені айтқым келеді де, кез келген нәрсеге визуализация болу керек. Дұрыс, иә, там жақсы нәрсе ойлау керек, позитивті, миға жақсы мотивация. Бірақ артында әрекет болу керек, да? Обязательно. Бізде қазір қарасаңыз, бізде қазақтар сол артында әрекет кетті, ұмытып кетті батыр да қазір. Потому что соны ұмыттырып жіберіп жатыр ғой жаңағы визуализация жасайтын адамдар ше. Все отыр да, визуализировать етіп болды, өзі как будто өзі бүйтіп болатын ше. На самом деле сен жаңа айттың ғой, ол миға мотивация. Соңғы құртқан шығыныңыз. Соңғы құртқан шығын. Біздің шығынымыздың бәрі үйге құртылып жатыр қазір. Соңғы құртқан шығынымыз сол полностью үйге жаңағы не еді аты, материал алу, анау мынау деген сияқты. Енді үйдің шаруасын білесіз ғой. Білмеймін. Прям қашанғы құртқан шығыны? Осы соңғы бір аптадағы. Бір аптадағы ма? Бір миллиондай кетіп қалған шығар уже үйге, иә? Одан көп, иә? 2-3 миллиондай даже. 4 миллиондай ма? Кете береді десеңші ғой. Просто андайда енді Мағжан екеуміз енді бірге жұмыс жасаймыз ғой. Бірге жаңағы дамып жатырмыз и бірге жаңағы уже үй салынып жатқан кезде уже мен білмеймін қалай не болып жатқанын қалай кетіп жатқанын өйткені мен үйдің стройкасына вообще қатысым жоқ. Вот мен үйдің интерьері, техника алу, мебель алу дегенде вот уже мен сол кезде айта аламын сізге примерно мына аптада мынанша теңге кетті деген сияқты. Ақша, капитал общий ма сіздерді? Әлде Мағжан мырзаның тапқан ақшасы ол общий, менің қолым менікі ма? Жоқ, мынандай бізде жаңағы басында енді өтірік айтпай қой, менде сондай бір өзімде бір қадалып қалған сондай бір принцип болған, енді естисің ғой басқа елдерде. Тұрмысқа шығарда сразу алдын ала айтып ал, қойып ал деген сияқты. Негізі одан енді қазір Мағжан да айтатын шығар, кәдімгі бір үлкен психологический проблема болған екеумізде де ақшаға байланысты. Өйткені мен де тауып жатырмын, Мағжан да тауып жатыр. А вот қалай енді? Содан кейін уже қазір Аллаға шүкір, енді қазір уже бізде ақырындап уже бірге жасап жатырмыз бәрін. И это оказывается өте жақсы екен ол деген. Главное просто біз бір-бірімізге отказ бермейміз да. Мен мысалы үшін не жасағым келді, мен мамама үй алғым келді ғой, мен алдым. Но мен Мағжанның ақшасына тиіскен жоқпын, например. Мағжан папасына машина алды, ол өзі зарабатывать етіп алды, например. И бір-бірімізге өйтіп жаңағы неге, не үшін деген сұрақ болмайды. Главное, біз де өзімізге үй салып жатырмыз, біз де өзімізге машина алып жатырмыз, біз ата-аналарымызды да қуантып жатырмыз. Главное, барлығы жетеді, Аллаға шүкір да. Вот сондықтан бізде қазір жаңағы ондай бір ешқандай бір бөліну деген ондай ештеңе жоқ. Енді сіз әлеуметтік желіде көп нәрсе сатасыз ғой, білеміз, иә? Курс сатып тұрасыз, осы жақында бір кітапша шығардыңыз. Иә, орындалған жүз арман. Осы курс, кітап
сатардың алдында алдын ала бір қыздырасыз ба? Мысалға біз мынау Russell Brunson-ның көбінесе біз курс сатқанда соған нәрсеге мән береміз, е, запуск дейміз, заранее дайындаймыз. Сол сияқты сізде қалай өтеді негізі жалпы? Кез келген өнім сатар алдында. Бір маған идея келсе, мен әрдайым бірінші жаңағы оқырмандармен жаңағы нетем. Обратная связь алғым келеді оқырмандардан, сұрайым оқырмандардан. Мынандай боль бар ма? Больдан басам ғой, бір сөзбен айтқан. Фишка сол ғой, негізі сатудың ең. Сіздерге осындай ақпарат керек па? Ақпарат аламай жүрсіз бе? Қалай сіздерге қызық па вообще? Мынандай тема басталайын деп жатқан деп айтпаймын, конечно. Вообще қызық па деген сияқты. Олардың уже жаңағы ойын біліп алғаннан кейін, оқырмандарым ойын, оқырмандарын проблемасын біліп алғаннан кейін, ақырындап маған уже мотивация келеді. Значит, бұл жаңағы ойыма алған идеяны ары қарай өмірге алып келуге болады екен деген сияқты. Потом мен жаңағы оқырмандарымнан сұрап алғаннан кейін, менде уже андай моменттер басталады. Мен уже қыздырамын оқырмандарыма, айтам. Вот, осындай менде идея келді. Как вы думаете, жарыққа шығарайын? Мен прям сөйтіп айтамын оқырмандарыма, жарыққа шығарайын ба, керек па сіздерге? Все, я десе, ары қарай уже бізде процесс басталып кетеді. Керек жоқ десеңіз. Ну, керек жоқ деген. Мен негізі өзім идея айтқыш адаммын. И твай-твай осы уақытқа дейін примерно идея өтпей қалды, теппей қалды деген болған жоқ. Мен всегда біреудің болынан идея шығарамын да. Сізге, например, боль сізде қандай бар, и соған байланысты мен идея шығарамын. Всегда солай болады. Бір керек емес деген идея болмаған. И потом примерно сату алдында мен бір жарым, бір аптадай қыздырамын. Бұны сұрап жатқаным, мен соңғы күнде көрдім. Дана Уайт деген UFC президенті бар. Сол кісі кез келген продукты шығарар алдында төбелес. 42 күн қыздырады екен. Сізде неше күн шамамен? Ну, менде шамамен уже продажаға қыздыру, менде жаңа айттым ғой, бір-бір жарым апта. Например, даже элементарно мен бір жаңа өзімнің идеям жайлы айтып кетсем бола ма? Осы моментте ше, қалай болып жатқан қазіргі моментте. Біз қазір бір жаңағы не жасайын деп жатырмыз, идея келді да маған. Бізде қазір самсе визажист деген көп, жаңағы бояндырып үйрету деген көп та, например. Но именно разбор косметики деген жоқ. Маған қандай косметика керек, менің бетіме қандай тоналка жағады, менің жаңағы қандай помада қолдансам болады. Именно мен жаңағы бар ғой, енді білмейсіз, түсінесіз бе, сухой кожа, комбинированная кожа, жирная кожа деген. Мен жаман қараймын өзім. Да? Бәсе көрініп тұр тап-таза. Вот осы үш типті кожада қыздар, мысалы үшін, бір визажист үйреткен кезде ол общий үйрете салады, болды. Саған ана косметика келе ма, келмей ма, ары қарай өзің тауып алу керексің. Именно сол ортадағы моментті ешкім айтпағанда әлі. И вот сол моментті біз қазір идея қылдырып, маған сонда идея келді. Именно разбор косметики жасаймыз. Ол разбор косметики әрбір қыздың, әрбір қыз келіншектің қолындағы онлайн кітапшасы болады ғой. Все, мен любой момент, мен деген боянар алдында ол разборды ашады, ол жерде боятып та үйренеміз біз, и разборды жасап үйретеміз. Еще тек қана визаж емес, ол жерде еще косметология болады. Ойланыңызшы, безеу, проблемный, бетанау. Біз мықты косметологтан прям разбор аламыз. Қандай косметиканы қолдануға болады? Жирный бетке, сухой бетке, комбинированный бетке деген сияқты. И ол жаңағы техника, кітапша, онлайн кітапша любой қыздың қолында болу керек. И өзіңіз ойлап көріңізші, қандай ана. Курс болған кезде бұл курс та емес, бұл марафонда біз бірдемені үйретпейміз адамға, айтып отырмын ғой. Жаңағы біз берген дайын инструкция, ол любой қыздың қолында болу керек. Күшті, супер. И ойлаңыз, қаншама қыз уже өзінің проблемасын шешеді. Көрінсе боль ғой тоже. Боль. Болын тауып алдым дейсің. Тауып алдым, иә. Соңғы атқан проект. Соңғы атқан проект орындалған жүз арман. Күшті атқан проект па? Сіз енді мен әлеуметтік желіде қарап отырамын ғой. Үнемі күліп жүресіз. Біреудің бір жетістігі болса, бір шынайы қуана аласың да. Осының сыры неде? Мысалы бағана айтамын ғой, енді мен анау адамдардан бір артықшылық табуға стараться етемін. Там өзім қасымда жүрген адамдардан, өзім қасымда жүрген кәсіпкерлерден. Сізді де бір зерттеп көрген кезде көрдім де, комедийдің артықшылығы осы шығар деп ше. Ол үнемі позитивно жүреді. Ол үнемі энергетикамен жүреді. И ол біреулердің жетістігіне шынайы қуана алады да. Мен ойлаймын, бұл көп адамдарда жоқ қасиет деп ше. Осындай бір қасиетті қалай вырабатывать еттіңіз, или бір бұл ана сүтімен келетін нәрсе ме, білмеймін, бұл осының бір бейнелеп біле аласыз? Негізі ана сүтімен де тәрбие де бар бұл жерде. Бізді там мені тәрбиелеген кезде кішкентай кезімнен бастап әрдайым мамам, әжем де мамам да былай айтатын, біреудің қуанышына қуана біл деп. Әрдайым сөйтіп айтатын, қуана біл әрдайым. Жаңағы үлкендерді сыйла, оның өзі жатады оның ішіне ше, қуану не деген сияқты, үлкендерді сыйла деген сияқты. Но өзімнің просто сол моментте, өзім жаңағы психология бойынша да өзімнің ұстанып алған принципім бар.
Сен қазір настроение жүрсен, сен бүкіл жұмысын настроение жоқ болады. Сен жан жағындағы адамдарында настроение жоқ болады. Сонда мен өзім принципім бар, өзім настроением қалай, солай мен жан жағымда бүкіл жұмысымда солай жүреді. Және де қалай мен біреудің қуанышына қуана аламын. Әрдайым менің жаңағы миымда ұстанып жүретін жаңағы сөз, егер мен біреудің жақсылығына қуана алсам, жетістігіне қуана алсам, хоть ол даже бір носки алса да ше, носки алса да қуана алсам, значит, Алла Тағала сол қуанышты көреді менен. Шын жүрегіммен қуану керек, бірақ андай емес. Вот көрсе болды деген сияқты, болды все, мен қуандым болды деген сияқты. На самом деле ішінен қызғаныш өртеп бара тұр да, мынау не үшін ондай нәски алады деген сияқты. Вот сол моментте қуана алсам, Алла Тағала былай қабылдаймын да мен. Көрді мен қуана алғанымша, шынайы мен қуана аламын адамдарға. Значит, мен де соған достойнаймын. Мен одан 3-4 есеге достойнаймын деген сияқты. И вот тура солай біреуге жақсылық жасау арқылы, біреуге шынайы қуану арқылы мен білемін, что менің де өмірімде бекерден-бекер бұндай жетістіктер болып жатқан жоқ. Бекерден-бекер маған осындай идеальный кеу кездескен жоқ. Менің Аллаға шүкір, бақытты ата-анам бар, бақытты балапаным бар, например. Оның бәрі бекерден-бекер емес. Яғни маған соның бәрі қайтадан өзім алдыма өмір бумеранқы келіп жатыр. Вот сол принципімен ұстанып алғанда бәрі өзіме байланысты. Сол дейсің ғой. Инжукан өзіңіз сияқты болған қалайсыз ба? Танымал тұлға болған. Инжуканың өзі қазір біздің қызымыз өте пысық, прям андай өзінің ойымен жүретін адам. Кәдімгі уже тұлға, көресің ғой, кішкентай болса да мен түсінбеймін, а дой әлі бір кішкентай ғой, дым көрмейміз деген сияқты. Негізі уже кішкентай іште болған кезде сезесің қандай екенін ше бұл кісінің. Найман мен Чукескийдің қаны бар. Вообще мен ішімнен қатты тілейтінім, Инжука главное өзіне не керек, өзіне не ыңғайлы, сонымен ары қарай жүрсе екен деп тілеймін. Вот сол оны ешқашан жаман жолға бұрдырмайды. Вот не керек шынымен, жаңа айттым ғой мен, мимен емес жүрекпен ойласа екен деп тілеймін. Қандай таңдау жасаса да, қандай бір бастама бастаса да, папасы екеуміз әрдайым қолдаймыз. Қарсы емессіз, е? Қарсы емеспіз, е. Не нәрсеге өкінесіз? Бір әттеңай дейтін сәтіңіз бар ма? Жоқ, мен көбінде жаңағы прошлый емес, будущемен өмір сүретін адаммын. Қазіргі и будущий, ондай бір сәт жоқ әттеңай деген. Өкінетін сәт әрдайым ол крючок сияқты, бүйтіп артынан бүйтіп сүйреленіп жүреді, сені өкінуші едің ғой деген сияқты. Сондықтан лучше жібере салған дұрыс оның бәрін. 28 миллион таптым дедіңіз ғой жаңа, Шомбай бизнес скулда 3 айлық курс аясында. Соны бір конкретный жолын айтып бере аласыз ба? Не нәрсе мысалға там? Таргетқа бір осындай видео жібердім, там және айтқандай бір жаңа запуск жасадым деген сияқты. Конкретный жолы мен адамдарға пайдалы зат ұсына алдым. Өзімнің оқырмандарыма. Ол мысалы үшін қалай менде олай мен рекорд жаңарттым, потому что мен негізі енді блогермін ғой. Менің өзімнің рекламный площадкам бар негізі. Мен шынымды айтайын, мен таргет жіберген жоқ, мен оны даже қорғап жатқанда да айттым. Мен таргетті для галочки диплом үшін жібердім. Потому что жаңағы таргет не үшін сіздерге керек, например, сіздер блогер емес болсаңыздар, сату үшін керек, дұрыс па? А менің уже сату өзімнің пока площадкам бар, ол бітпегенше, мен пока таргет жіберіп, пока что керек емес, например, ше? Ол жерден бәрі сатып алмағанша, например. Просто менің сол кездегі мықты ұстанған осы сабақта боль ғой. Нағыз керек затты конкуренттерге қарама, конкурент көп болуы мүмкін, курс сатып жатқан адам көп, мысал үшін 100 желание, желание деген көп қолындай, мен конкуренттерге қараған жоқпын, мен артықшылыққа қарадым. Не олардан артық бұл, менің артықшылығым, және де боль адамдардың. Хоть қаншама конкуренттер көп болуы мүмкін, но больдан ұстай алмаса адам алмайды ғой, дұрыс па? Адамға керек болмаса ол алмайды. Сондықтан осы 3 ай мен вот сомен жұмыс жасадым, адамға керек затты ғана ұсындым, адам одан результат алатын затты ғана ұсындым. Вот сол кезде уже мен продажам да жақсы болды, и адамдар уже маған алғысын да айтып жатыр да. Уже көп ондай результат алып жатқан адамдар, жүз арманнан әсіресе жаңа айттым ғой, самый мықты менің жүрген жобам жүз арман. Және де Ками ярмарка болды. Ками ярмаркада тура солай жаңағы, мен 3 миллион таптым Ками ярмаркадан. Ками ярмаркада тура солай кәсіпкерлер де, оқырмандар да маған алғысын айтты. Оны енді түсінеді уже, көріп жатқан адамдар не үшін алғыс айтқан, уже білет шығар, қандай форматта өткені. Ками хан, енді қазіргі таңдағы Ками инстаграмдағы әлеуметтік желісі айына қанша табыс алып келеді? Ками чисто инстаграмнан ба? Примерно енді бұл жерде нақты бір табыс жоқ. Мен нақты мысал үшін әрдайым мен осындай табыс алып келемін деген сияқты. Оның ішіне курстар да бәрі жату керек па, или тек қана менің жарнамамнан ба? Қалай бөлсек болады? Мысалға Камидің әлеуметтік желідегі проектілер бар, бөлек,
И жарнама бөлек. Жарнама бөлек. Жарнаманы алайықшы, қанша табады? Жарнамадан енді примерно менде стабильно, примерно 2-3 миллион түсіп тұрады. Ол стабильно. Но в данный момент, ой, кейбір моменттер болып қалады, көбірек болып кетеді, бір сезон болады өз сондайшы, сондай болып кетеді деген сияқты. Но мен көп жарнама алмауға тұрсам, потому что маған маңызды качество, сапа. Но сапалы жарнамалар болса, ол адамдарға керек болса, әрине, неге алмасқа? Сторис орталарын бетіне деп. Сторис менде 500 мың теңге тұрады. Пост. Пост миллион теңге тұрады. Айбол, кәдімгідей десеңізші. Жоқ, енді кішкене саудаласуға болады постта, но сторис да емес. Но всегда главный результат мықты ғой. Не үшін мен хоть сондай бағада жарнама алса да, жаңағы, значит, ондай бағада уже кішкене ойға қонымды жарнамалар келеді ғой. Шынымен де халыққа пайдалы деген біріншіден. Екіншіден қайта-қайта беру бергеніне қарағанда, значит, менен результат жақсы деген сөз. Ақтал батыр дейсіз ғой. О, ақтал батыр ма? Просто антай, значит, мынандай моменттер болып қалуы мүмкін да. Ойбай, әкесінің қызын сұрайды бірдеме деген сондай момент керек. Чем көбірек көп жарнама салғанда, мне кажется, качественный аз жарнама салған дұрыс. Келсем. Кітап оқисыз ба? Честно. Оқымайсыз ба? Кітап көп, ал қоя беріп, еще Мейірбек мырза маған мынандай кітап алып берген бір моментте, как раз инстаграмда курс шығарайын деп жатқан кезде. Оқымаймын, білмеймін. Кітап оқи алмаймын мен вообще. Оқысам ұйықтап кете беремін ақсандай бірде. Аудио кітап тыңдасаңызшы сонда? Аудио кітап тыңдасам да андай ойым бөлініп кете береді. Маған легче вот осындай жаңағы біреудің сұхбаттарын естігенші, ютубта ше, сондай курстарын көрген, сөйлеп жатқан кәдімгідей видео шығып жатады. Айтшы, ұйықтап кете беремін қайтайын кітап оқысам. Курс оқып тұрасыз ба өзіңіз? Иә. Yeah. Соңғы ең қымбат сатып алған курсыңыз қандай болды? Дизайн человека. Қанша теңге? Примерно бір 200 бірдеме мыңға сатып алдым ғой. Рубльмен санап жатырмын да қазір мен просто ол россиянкада ол үйретіп жатқан адам. Менторыңыз бар ма? Менторым жоқ. Сол негізі мен всегда совет беріп отыратын адам бар, ол Мейірбек мырза. Сол айта қаншалықты айтып жүрмін ғой, ментор болыңызшы деп. Мен білмеймін осы не как раз айтпақшыдай Мейірбек мырза маған айтқан болатын, егер де сен осы жаңағы 5-ші лекте жақсы результат көрсетсең, мен саған ментор болуға мүмкін келсем деген сияқты. Сондықтан есіме түсірді, жақсы болды айтқаныңыз, бүгін айтамын. Мейірбек мырзаға ма? Иә. Өміріңізде өзіңіз үлгі тұтатын адамдар бар ма? Мен біріншіден үлгі аламын, ол өзімнің ата-анамнан үлгі аламын. Иә, ол кісілерден басқа. Любой бала сөйтіп айтады ғой, ата-анамнан үлгі аламын деп. Иә, обязательно. Потом мен үлгі аламын кімнен? Мен өзім күйеуімнен үлгі аламын. Андай емес, ол менің күйеуім, андай күйеуім болғаннан кейін ғана емес, ол шынымен де үлгі алатындай Мағжанның, енді білесіздер ғой, өздеріңіз. Мағжан мырзаның сұхбатты көріп жылап отырған шығар. Кәсіпкер болғандықтан уже білесіздер, кәсіпкерлердің ішінде қандай қазір жұмыс жасап жатқанышы, даже жұмыс жасап жатқан қандай үй салып жатқан, например, оның өзі үлкен маған, үлкен маған мотивация. Содан кейін мен полный осы жаңағы шынымды айтайын, Шонбай бизнес жаңағы бизнес орталығы деп те айтайыншы, например, полный Шонбай жаңағы ішінде барлығы бар, мектебі де бар, курстары бар, осының ішінде жұмыс жасап жатқан спикерлардан жаңағы осы жаңағы бастықтарынан солардан үлгі аламын. Неге? Өйткені нағыз қазақтардың қазір қазақ жастарының көзін ашып жатқан адамдар ғой, былай қарап тұрсаң дамуға. Қаншама адам қазір табыс тауып жатыр, қаншама біз қазір рекорд деп нетіп жатырмыз ғой, например ше, ұмтылып жатырмыз рекорд жасауға. На самом деле бұл жерде құндылық рекордта тұрған жоқ. Құндылық қаншама адам миллион деген сөзін өзін түсініп қалды да, миллион табуға болады екен ғой деген сияқты. Қаншама қазір жастар үш айдың ішінде қаншама ақша тауып жатыр. Ол бір рекорд үшін емес, уже ол адамдар рекордқа жарайды бір ұмтылып жатқан шығар, бірақ на самом деле оның жағдайы жөнделіп жатыр да. Именно ол жаңа қаржылай жағдайы жөнделіп жатыр. И қараңыздар, ойлаңыздар, қаншама студент келіп жатыр сіздерге, иә? И қаншама адамның қазір жағдайы жөнделіп жатыр. Қаншама адам ата-анасына көмектесіп жатыр, өмірін жақсартып жатыр, машина алып жатыр, үй алып жатыр, салоннан машина алып жатыр. Өзіңіз көріп жатырсыз ғой. Мен әрбір ол мысалы үшін Мейірбек мырзаның, Қуаныш мырзаның сторизден көргенде, до того, что қуанамын, прям барып беттеріне сүйіп алдым. Неужели осыған жеттіңіздер деген сияқты. Ол болады ғой барлығы. Оказывается, даму и жұмыс жасау болды. Ортаның несі да? Иә, ойдан орта. Обязательно орта. Ол міндет орта ұстаз. Өзіңізде сізде орта бар ма сондай? Иә.
Менің ортам сіздер істер ғой қазір, например, былай қарап тұрсаң, не үшін сіздер? Жоқ, жоқ, қараңыз, бұл кәсіпкерлік орта. Одан бөлек мынау блогерлікке қатысты бір өзіңіздің бірге араласатын, кеңес алатын сияқты адамдар бар ма? Біз шағын жаңағы көп блогерлермен араласамыз деп айтпаймын, бірақ аман сауымыз жоқ. Біз әрдайым, мысалы, егер менен бір деп ақыл сұрап жатса, егер мен біреуден ақыл сұрайтындай болып жатса, әрдайым араласамыз. Но именно кеңес алатын шағын ғана бір блогерлік орталық бар. Бір-бірімізге жаңа контент жайында, блогерлік тема жайында кеңес бір-бірімізге бере аламыз. Авасымның негізі менің ортам ол Мағжан. Болды, Мағжанның ортасы кім? Менің ортам сол кісілер. Басқа бір өзім жеке бейтін аяқтан бейті орта деген қандай. Хорошо. Давайте блогерлік жайлы сөйлестік қой. Гиф жайлы сөйлесейік. Осы Қазақстандағы гифтің рахатын көргендердің бірі осы Камиль шығарсыз, сіз шығарсыз. Осы енді бұл дей тұрғанмен бір шетінен жақсы, я кәсіпкерлік көзқараспен қарасақ, жа монетизация жасады. Бұл бір тренд болды. Бірақ екінші жағынан осы бір гиф деген нәрсе қазақтарды бір ана қол жаюға, бір тегін нәрсеге, арзан нәрсеге әуестендіріп жіберген жоқ па? Мен былай айтайыншы, уже 5-6 ай болды, негізі мен гиф жасамаймын, оны мен бүкіл оқырмандарым біледі, бәрі шок. Спонсорлар шок. Как это Камидің активный, который бір күнде 30-35 мың сразу жинай салатын, бір күнде емес, бір 3-4 сағатта жинай салатын аудиториясымен гифті қойып кетті. Вот сондай шок болды. Әлімге де мен, например, организаторлар сұрайды, спонсорлар сұрайды, жасаңызшы, не болды, не тұр, бар ғой, қолыңызды тұр ғой деген сияқты айтады. Просто осы 5-6 ай бұрын мен гифті тоқтаттым. Неге? Біріншіден, кәсіпкерлік көзқараспен айтайық. Гифтің спонсорлар деген бөлімі бар. Спонсорларда тұрған адамдар, олар кәдімгі кәсібі бар адамдар. Нормально, адамға бірдеме бере алатын адамдар. Жәрі ішінде бір 10 шақтысы, вообще дым қатысы жоқ адамдар шығар, который просто жай қатса саған ақшасы көп. Но на самом деле адамға пайдалы парақшалар бар ішінде ше. Но бізде именно Қазақстанда оның кішкене несін құндылығын түсіріп тастады. Все. Блогерлар айтады, болды, спонсорларға жазылсаңыздар болды, мен сіздерге нандай сыйлық беремін дейді, ана адам деген сразу көз жұматты спонсорларға подписаться етеді, көз жұматты қалай последний сыйлық ойнатты, подписаться етеді сразу ше. Болды, ана байқы спонсорға жаңа қаншама ақша төледі, оған уже қазір гифқа қатысып не резон, неге өйткені адамдардың миында спонсорлық болып тұрған жоқ, мына жерде нормальный спонсор бар ау деген емес, миында тек қана сыйлық болды, сыйлық аламын да, отпишусь болды. Сразу. Көрдіңіз ба, уже спонсорлардың зияны көбірек болып кетті гифтің. Не үшін? Банға түседі инстаграмы. Екіншіден оларға подписка жинағанан толқы жоқ, егер ол клиентке айналдырамаса, дұрыс па? Сізге мысал үшін бан деген білесіз ғой не екен? Көрінбей қаласыз оқырмандарыңызға, просмотр азайып қалады, лайк азайып қалады, немесе пост саламай қалатын кездер болады деген сияқты. Вот сол үшін де кәсіпкерлік көзқараспен қарасаң, спонсорларға шынымен де мен олай біреудің ақшасын былай қарап тұрсаң, жегім келген жоқ. Қарапайым адамдарға. Иә, ал қарапайым адамдарға. Негізі гиф ол просто адамға, как не сияқты ғой, лотерея сияқты ғой. Ұтсақ-ұттың, ұтпаса ұтпан, но наяқтағы жұмыстарын мен ары қарай айналысып жүре беру керек. Но бізде уже мынандай пайда болды. Уже гифқа байланып қойған адамдаршы, как будто міне қазір мен деген осыдан бір куш шығарып аламын, ол куш мен бүкіл өміріме жетеді. Вот көрдіңіз ба, уже адамдар до того, что сондай, уже, конечно, өйткені каждый 3-4 күн сайын бір гиф болып атады, басталып атады. Адамдар содан бірдеме күтіп отады, наяқты до того, что кейбір адамдар бар, бала шағасы да қалған, үйде қалған, жұмысы да қалған. Все, әйтеуір гифтан бірдеме ұстап отады. Негізі гиф ол ондай емес, ол развлечение. Ол деген адамның көңілін көтеру. Бірақ уже біздің адамдар оған мынандай кіріп кеткен де, әйтеуір бұдан бірдеме ұстап аламын деген сияқты. Ол мыңның біріне ғана. Ойлаңыздар, 20 мың, 30 мың, 100 мың, 200 мың адам қатысып жатқан гифтар бар ғой, қазір гарантия 200 мың беремін, 400 мың беремін. Үй ойнатып отыр ғой, машина. Ішінен, например, 400 мың ішінен бір адам машина ұта алады. Вот соны адамдар ұмытып кетіп жатыр. Вот соны ұмытып кетіп жатыр да. Ол просто көңіл көтеру, адамдардың көңілін көтеру. Ұтып алса жақсы ғой. Ұтып алмай қалса ол қайғырмау керек. Қаншама адам стресқа кетіп жатыр қазір. Қаншама адам соттасып жатыр сол үшін. Байқайсыз ғой, жаңалықтарды естіп жатқан шығарсыз. Оның бәрі сол бір ойын үшін ғана да. Бұны не үшін айтып жатыр? Біз осы американдық ғалымдар ғой деймін. Ұмытып қалдым қазір қай кітап екенін. Сол жерде мынау лотереядан ұтқан адамдарды зерттеген ғой соңғы 10 жылдағы. Там миллион доллар ұтқан, 10 миллион доллар ұтқан кейін қараса, сол кісілердің 10 жылдан кейінгі өмірі бұрынғы өмірінен де төмен түсіп кеткен де. Дайын емес қой. Осы жерде анау айтамын да, анау жеңіл ақша ол бізді негізі бақыт қалып келмейді. Иә.
Дұрыс айтасыз. Және де жаңағыны айта кетесің айтшы, жаңағы менді қойдым қой. 5-6 ай болды гиф. Не істеп атыр деген сияқты. Жоқ, мен гиф істеген жоқпын әлі. Менде Ками ярмарка деген жоба шықты. Естіген шығарсыздар Ками ярмарканы. Ол жерде мен жаңа айттым ғой, спонсорлар негізі ол пайдалы адамдар. Ками ярмаркада мен 50 ғана спонсор аламын да, и оларды оқырмандармен таныстырамын, оқырмандар танысады. Потому что күнделікті, например, сізде поисттан бір магазин іздейсіз ғой Инстаграмда, ерлер дүкені или там бірдеме не керек, барбершоп керек па? Іздейсіз иә, поисттан нормально барма екен деген сияқты. Вот тура сондай пайдалы 50 парақшаны мен оқырмандарға көрсетем, и, конечно, оқырмандарды қуанту үшін сыйлық сыйлаймын. Мен нәже вопрос. Полюон сыйлық сыйлайсың ғой деген сияқты. Сыйлық деген не үшін сыйлаймын? Чтобы андай қазақтарда бар ғой, үйге қонақ келді, кетіп баратса бір не береді? Қонақ кәде деп айтады ғой енді. Бір сарқыт салып жібереді. Вот тура солай мен адамдарға сөйтіп айтамын да. Просто осы ярмаркаға қатысқаныңыз үшін сізге рахмет ретінде. Сіз бұл сыйлықты ұтып алу үшін қатыспай қойыңыз ярмаркаға. Сізге пайдалы бұл ярмарка. Сіз өйткен өзіңізге пайдалы парақшаларды табасыз. Мүмкін сіз заңгер іздеп жүрген шығарсыз. Мүмкін сіз бір юрист іздеп жүрген шығарсыз. Или там бірдеме, мүмкін бір магазин детская одежда іздеп жүрген шығарсыз. Міне соның бәрі осы 50 адам ішінде бар. Көріп ал. Ешкімге подписация етпей қой. Лайк басып береміз, комментарий жазып береміз. Керек па, өзіңе алып ал или сохранить етіп ал. Болды. Ал сол ярмарка уже бізде не бар ғой, уже список бар ғой, қанша адам қатысты. Бізге сразу уже базаға түсіп тұрады қанша адам қатысты. Сол адамның ішінен просто рахмет қатысқанына деп біз подарка береміз. Ол адамдар уже гифтағы сияқты подарок үшін ана жерге қатыспайды. Ол адамдар просто случайным образом от қалатта ух ты, рахмет, еще мен деген парақшалар алдым өзіме пайдалы, еще мен сыйлық алып жатырмын. Вот көрдіңіз бе, адамдарды үйрету керек просто. Оларға түсіндіру керек, что гиф ол жаңағы сыйлық емес, ол ойын. Көп балалы ана ретінде өзіңізді көре аласыз ба? Вообще мынандай бар екен ғой, қазір 5 бала тусаң пенсияға ерте шығасың деген, 53 жаста ма сондай. Негізі ол да бір мотивация ғой негізі шынымен. Бірақ енді Алланың қалауымен Мағжан өзі айтады, көп балалы ата ана болғымыз келеді деген сияқты. Мен оған қарсы емеспін, наоборот жақсы. Әрбір баланың өзінің бір ырыс берекесі бар ғой. Мен вообще оған жақсы, мен денсаулық шыдап тұрса нормально. Соңғы сұрақ, әлеуметтік желіде сізді көретін жас буындар бар, бауырларымыз, соларға блогер болуға кеңес бересіз бе? Мен былай кеңес беремін. Әлеуметтік желі бар болып тұрған кезде, өзіңіздің қабілетіңізді, өзіңіздің кәсібіңізді пайдаланып, шығып алыңыз, шығарып алыңыз кәсібіңізді әлеуметтік желіге. Потому что қазір барлығы онлайн алады. Біреу қазір магазин аралау деген ол почти жоқтың қасы. И то аралайсың, когда сен примерно біліп аласың Инстаграмда, қандай магазиндер бар екен, сол магазиндерді аралайсың потом. Сондықтан мен былай кеңес беремін. Қазір сол заман болып тұрған кезде блогер болуға талпынбаңыз. Өзіңіздің қолыңыздан не келіп тұр, қандай кәсібіңіз бар, мысалы үшін сіздің кәсібіңіз бар қой. Соған байланысты Инстаграмға шығыңыз, өзіңіздің ерекшелігіңізбен. Біреуден қайталамай қойыңыз. Например, сіздің кәсібіңіз, қандай сіздің кәсібіңіз? Қазір енді біз инфобизнес. Даже элементарно былай айтайыншы, кәсібіңіз инфобизнес, да? Инфобизнес. Мейірбек мырзамыз осы инфобизнесті күшті айтады ғой, өзінің Инстаграмда. Ол блогер емес қой? Но оны оқитын адамдар көп, оны кейбір блогер ретінде қабылдайды, кәсіпкер блогер ғой деген сияқты. На самом деле ол кәсіппен айналысып жатыр, инфобизнеспен. Болды, соны айтып жатыр. И ол оған кәдімгідей Инстаграмда жақсы активность көтеріп жатыр. Даже сіз де өзіңіздің кәсібіңіз жайлы уже блог Инстаграмның бетіне шықсаңыз, уже сіз уже почти блогер болып кетесіз. Главное, әрбір адам өзінің ерекшелігімен шықсын қазір. Прям шықсын. Шықпасын деп айтпаймын. Ойбай, Инстаграмға жоламаңдар, блогер болу қиын. Анамнау деп айтпаймын, наоборот шықсын. Қолданыңыздар. Бар затты қазір қолдану керек. Жақсы, Ками ханым, рахмет. Үйтіп келіп, сұхбат бергеніңізге, Алла қаласа, жемісті күндеріңіз көп болсын. Әмин, рахмет. Әлеуметтік желіге сапалы контент бере беріңіз. Одан бөлек, кішкентайыңыз аман есен босанып, қол аяғыңызды бауырыңызға алып, тек жемісті жетістік күндеріңіз көп болсын. Рахмет сізге, сіздерге де көп-көп рахмет. Осы бастап жатқан істеріңіз өте жақсы, өздеріңізге бір жақсылық алып келсін деп айтайыншы. Подписчиктеріңіз көбейсін YouTube-та, просмотр көбейсін, потому что шынымен де пайдалы дүние ғой.
Мәке, қош келдіңіз. Қош көрдік, Мәке. Сұхбатқа келгеніңізге рахмет. Сразу сұраққа кіріп кетемін мен, иә? Болды, кірсек. Мағжан кім? Продюсерсіз ба, кәсіпкерсіз ба, әншісіз ба, строительсіз ба? Негізі өзім кәсіпкермін, кәсіпкер-блогер. Жаңа кәсібімді осы блог арқылы дамытып жүрмін, Инстаграмда көрсету арқылы. Бірақ соңғы кездері әнші де болып үлгердік, строитель де болып кеттік. Енді кезінде строительмен айналысқам, қазір көріп жүрсіздер ғой, үй салып жүрмін. Бірақ негізі өзім кәсіпкер-блогермін. Алғашқы кәсібіңіз? Алғашқы кәсібім ол жаңағындай, үшінші курста жаңа не сатқам, жастық сатқам. Ол бірақ жақсы нормаль табыс алып келген, бірақ ол жерде менде қасымдан серіктес дейміз ғой, серіктестерім көп еді. И кейін уже бөлінген сайын азайып кеткен соң ол кәсіп тастап кеттік. Алғашқы табысыңыз, алғашқы миллионыңыз? Миллионым ол осы... Қанша жасында таптыңыз? Осы бір 23 жасында таптым, осы мороженое ғой, соны алып келіп берген маған. Алғашқы миллион? Иә, алғашқы. Блогерлік па, әлде кәсіпкерлік па? Кәсіпкерлік. Әлеуметтік желіңізді кім жүргізеді? Өзім жүргіземін. Қалаулыма дейінгі табысыңыз? Бір 80-100 мың теңге. Кейін? Кейін дейтіндей бір қатты өзгеріс болған жоқ. Өйткені ол қалаулымға шықтым, жаңа өзім таныстарым арасында кішкене әзілде прикол болып неғанмен, бірақ ол шыққан екен бір қатты бір танымалдық берген жоқ былай. Одан кейін енді оған дейін жасап жүрген кәсібім бар, одан кейін де шыққан екен де кәсібімді ары қарай жалғастыра бердім. Қалаулым былай бір ақша табуымды бір асырып жіберген жоқ та. Әлеуметтік желіңіз айына қанша табыс алып келеді? Сол бір 500 мың теңгеде алып келеді жаңағындай реклама. Қанша? Еще көп салмаймын. Сторис менде 200 мың теңге тұрады. Екеу, үшеу, ары кетсе. Жетеді сол? Жетеді ол. Мен қатты рекламамен табыс табуға неғымаймын да қоймаймын. Командаңыз бар ма? Қанша адам? Команда бар. Қазір мына Wings, Waffle барлығын қосқанда және бір 25-30 адам жұмыс жасап жатыр. Успешность алып келген қалаулым ба, әлде камин ба? Қалаулым бір успешность алып келді деп айта алмаймын, но бірақ камимен уже үйленгелі менің өмірім кәдімгідей өзгерді. Үйленгелі бір берекелі болды. Бұрын мысалы кәсіп жасап жатсың, ана мынау істеп жатсың, бірақ бір особо сезілмейді. А үйленгеннен кейін уже мынау Энджука қызымыз дүниеге келгеннен кейін бір өзімен өзі бір береке артты. Ана айтады ғой қазақта, бас екеу болмай, мал екеу, мал төртеу болмайды дейді ғой. Вот үйленіп былай успех келді ғой. Блогерлік шаршатпай ма? Былайынша мен өзім қалаған кезде салып, салғым келмесе салмай, нараслабойын жүргізе беремін Инстаграм. Бір қатты бір ойбай контент деп бір неғып тұрмаймын ғой мен. Мынаны салмасам болмайды, қазір ананы салу керек деген нәрсе жоқ. Нараслабойын қалай бар солай сала беремін. Жалпы жастарға блогер болуға кеңес бересіз бе? Блогерлік деген нәрсе өзі бір не емес қой, бір блогер деген енді бір маман бол деп кеңес беретінім да, жаңа маман болып, өз ісіңнің маманы болып, соны жаңағындай социальный сеті арқылы, жаңа Инстаграм, жаңа басқа да социальный сеті арқылы дамытуға кеңес беремін. Кәсіптегі табысыңыз? Мынау қазір енді соңғы кездері Wings-ты аштық, қазір үш точкамыз Алматыда жұмыс жасап тұр. Осы екі айда бір 50 миллион тауар оборот жасадық. Қалғаны Шымкентте енді франшизамен жұмыс жасап. Төртіншісі Алла қаласа ашайын деп жатырмыз осы бір аптада Алматыда. Үй қашан бітеді? Жаңа жылға дейін деп. Ол үйдің историясы да қызық, жаңа жылға дейін. Даже екі айда бітіремін деп басында пост салып не қылып жүрдім ғой Инстаграмда. Ой, көбісі ой, екі айда бітпейді, біреу бітіресің, жаңағыдай біреу сенеді, біреу сенбейді. Бірақ енді құрылыс болғаннан кейін, мысалы бізде енді бір ақшадан бір проблема болып жатыр деп айта алмаймын, бірақ енді адамдардан кейде адамдар подвать етіп қалыватыр жаңағыдай. Ана жер бір мелочь, қазір істей саламыз деп ойлайсың, бірақ ол ұзаққа созылып кетіп жатыр, сондай, бірақ қазір төртінші ай, Алла қаласа тағы бір айдан кейін қоныс тойға шақырамыз. Кіммен тұрасыз ол үйде? Отбасым, қарындасым бар, жаңағы Ками, Інжу, сол үлкен үй салып қойдық сондай. Әке шешеңіз бірге тұра ма? Жоқ, әке шешем Шымкентте. Айлық шығыныңыз? Жаңа чисто өзіме бір құртатын жаңа 400-500 мың теңге, жаңа ресторанға барамыз, жаңа спа, анау мынау деген сияқты. Әке шешеңізге ақша бересіз бе? Әке шешеме енді былай ай сайын бір мынандай беріп тұратын деген не жоқ, бірақ онша-мұнша нәрселердің бәріне, мына жаққа мысалы самолетқа бір жаққа билет ала салу, расходтарын былай жауып бере беремін да. Ютубта жақсы жоба бастап едіңіз,
Не болды сол? Сериал ма? Олы дала сериалы мен? Ол сериал, о, кәдімгідей барып, шоңырға түсіріп, бір апта, мәсан сол, бір апта киіз үйдің атмосферасын сезініп тұрып түсіргеміз, былайынша енді өзім үшін бастапқыға өте жақсы, өйткені бірден салдық, YouTube-қа 20 мыңдай оқырман жинап алдық дегенде. Бірақ енді пока что бір паузаға қойып қойдық, енді ол сериалдан кейін ары қарай ештеңе салынған жоқ. Бір YouTube-ды әлі бір қатты бір түсіндік деп айта алмаймын. Пока бір жаңа бір жоба шықпағанша стопта тұрған. Қанша көлігіңіз бар? Дәл қазір бір көлік, үш көлік болған. Екеуін сатып жібердік, қазір бір көлік. Қандай көлік алуды бір мақсат қойып армандап жүрсіз? Алматыға келгенде мен андай бір қызығынан айта кетейін. Алматыға келдім, как раз нені мастер курс деген болды өзі, Қуаныш мырза мен Мейірбек мырзалар мастер курс жасап жүрген. Вирусты ма? Иә, вирус еді өзі. И жаңа камбан, жаңағыдай нелер жасап үйрендік қой, жаңа уақытыңды тиімді не қылу. Мен өзім бір уақытты прям дұрыс пайдаланамын деп айта алмаймын, бірақ жаңағыдай жасадым, мынау жасалып жатқан жұмыстар анау мынандай. Сол кезде сол жерге мен жаңағы Алматыда екі этаж коттедж үйім бар дедім да, жабыстырып қойғанмын, короче, мына күнде көремін. И Tesla Model X жаңағы қап-қара Tesla-мен жүрмін деп жабыстырып қойғанмын. Енді алла қаласа ол әлі де немде жүр, жаңағы алуым керек Tesla Model X лайным ашылатынша, соны алуым керек алла қаласа. Tesla алғыңыз келді ма? Иә, Tesla алғым келіп жүр. Бірақ сол армандар орындалады, жаңағы армандар жазып жүру керек. Ана екі этаж коттедж үйім бар деп жазып қойғанмын ғой, келген кезде ол екі жыл, екі жарым жыл бұрын. Ал мен алла қаласа екі этаж үйімді міне бір айдан кейін кірейін деп тұр. Кәмбидің армандар картасын сатып кетсеңізші. Қанша үйіңіз бар? Қазір міне енді салып жатқан бір үйіміз болады алла қаласа. Өзіңіздің? Өзіміздің, иә. Қанша кәсіппен айналысасыз? Екі кәсіп, МК Вафл, МК Уинкс. Екеу. Сүйікті спортыңыз? Сүйікті спорт дейтіндей бір сүйікті спорт менде жоқ. Енді бала кезде кикбоксинг, дзюдомен айналыстым. Кикбокстан бір қатты менен шыққан жоқ. Дзюдодан бір екі жылда айналыстым. Прям орындар алдым, жақсы нәтижелер жасап келе жатқанда қолым сынды. Одан кейін үйдегілер жібермеді, сонымен қалды. А қазір енді бір анда-санда бір жақсы көретін, бір жүзген жақсы көремін, болды бір тренажерға барып, жаңағы дорожкада жүгіру деген ол вообще менікі емес, ұнамайды. Бәсе футболға келмей қойыңыз, камера жазамыз ғой, жүрегің үшін футболға. Құдай қаласа барам. Соңғы рет қашан ашуландыңыз? Қашан ашуланбадыңыз десеңші, енді осы соңғы кездердің бәрі енді құрылыс болған екен, мен ашуланып жүрмін. Кішкене нервный жұмыс қой негізі строительство деген. Бүкіл строитель құрылысшыларға мен кәдімгідей респект негізі. Негізі мен өзім сабырлы адаммын, жаңағы салқынғанды көп нәрсеге ашулана бермейтін, бірақ осы құрылыс басталған. Осы соңғы бір аптаның өзінде бір екі-үш рет ашуланып қойдым, қатты ашуландым. Оның бәрі енді басымды ауырып кетеді, ол денсаулығыма бірден береді да, сол үшін мен ашуланбауға тырысамын. Енді тез-тез үйді бітірейікші алла қаласа. Өмірде бір жүйеге бағынасыз ба, бір өзіңіздің қолданатын жүйеңіз, немесе өзіңізді бір жүйелі адаммын деп айта аласыз ба? Бір жүйелі адаммын деп айта алмаймын, өйткені бір конкретно бір жүйемен жүре алмаймын мен. Біреу даже былай істесең, мысалы айтып отырмын, мынау қазір кайдзен система ана мынау. Бірақ кайдзен маған ұнайды, бірақ өзімді әлі ол нәрсені кайдзен жасай алмай жүрмін, өзім жүйеге келтіре алмаймын. Бірақ маған бірден, давай ананы істеп кетейік, мынаны істеп кетейік, маған енді өзім ана қиындата бермейтін адаммын да, любой нәрсені тез-тез істеп кете беремін. Сол үшін бір жүйемен жүре алмаймын, бірақ менде мынау жаңағындай кәсіпте настойчивость бар да, осы мен көбінесе кәсіпте алып шығып жатқан нәрселер ол мен настойчивостьімді. Бір мысалы балмұздақ мороженый басында енді өзім расходтарымды жапты, аренда жапты, бір мынандай бір табыс әкеліп жіберді деп айта алмаймын, бірақ сол жердегі менің кейін франшиза сатып осы балмұздақпен танымал болып кетуіме осы мен настойчивость әсер етті. Көп адамдар осы басында бастайды, что то көп табыс әкелмей жатыр, болды қоя салу керек дейді ғой. А бірақ негізі қоя салмау керек та, басында бастайсың, ол бірден ол саған мынандай табыс әкелмейді. Кез келген кәсіп настойчивость керек. Состояние деген нәрсеге мән бересің? Состояниеға мән беремін міндетті түрде. Мысалы жаңағындай ашуланып келіп бір жұмысты бастасаң ол жүрмейді. Ашуланып келіп үйге келсең де жаңағы камимен де отношениең дұрыс емес болып қалады. Сол үшін мысалы баняға барып, спаға барып, бассейнге түсіп келіп бір расслабонсыз или шетелге шығып келген өзі бір состояниеға әсер етеді қатты. Вот сондай состояниемен кәсіпке де кірсең, вот кәсіпте бір жүре бастайды, ешқандай бір проблема болмайды деген сияқты. Сол үшін состояниені, на расслабоне состояние ол өте маңызды.
бетейші, мәке, сіздің бір аптадағы бір қайталанатын әдеттеріңіз. Қандай әдеттер бар? Мысалға, түсінік тұрушын әдеттер, аптасына екі рет баняға барам. Аптасына екі рет массаж алып тұрам. Сонда бір әдеттеріңіз бар ма, жа, состояниеге әсер ететін? Апта сайын ба? Иә, күнделікті мысалға мен кешкісін әлеуметтік желімді ұйықтардың алдында мысалы бір рет садақа беруге старат етемін. Да? Менің состояниеме әсер беретін бір факторлар да? Сізде де сондай бір состояниеңізге әсер беретін факторлар бар ма? Мысалы маған тауға шығу состояниеме әсер етеді, бірақ соңғы кездері онда неге ашуланшақ болып жүрген себебі де сол шығар деп ойлаймын да. Тауға көп шығатын алдындары жаңағыдай бассейнге көп түсіп жүретін, бірақ қазір онда істеп жүрген жоқпын, иә ашуланып жүрмін да. Бірақ маған состояниеме әсер ететін ол тауға шығу, азанда ерте тауға шығу и жаңағы бассейнде жүзу, ол мен состояниеме әсер береді. И екі айда бір 10 күндік, бір апталық массаж алып тұрамын обязательно. Істеп тұрасыз, иә? Иә, істеп тұрамын обязательно. Тау мен бассейнді үзбеңіз енді. Сол сүйту керек болып тұр. Қазіргі таңдағы енді әлеуметтік желіде дейміз бе, жалпы қазақ даласындағы бір танымал тұлға ғой Кәми ханым. Иә. Соның күйеуі болған қалай енді? Бір обратный сторонасы бар ма? Қиыншылық туғызбай ма сізге? Бір қатты бір қиыншылық дейтін қиыншылық жоқ. Кәми былайша айтқанда енді қазір қанша уже 1.5 жылдан асты ғой. Өзім жаңағындай айтқанды былайша тыңдайды. Екеуміз бір-бірімізде былай гармонияда өмір сүреміз. Проблема вообще жоқ. Қиындатпайды, қиын емес. Андай танымал кісінің күйеуі болу қиындық тудырмайды ғой сізге? Жоқ, мүлде қиындық тудырмайды. Басында енді біз бір-бірімізге отбасыда кішкене үйленген кезде өз-өзімізге разобраться етіп алу керек қой. Қалай, кім не қылады, тыңдайды деген сияқты. Сөйтіп басында сәл қиын болды. Кейін уже бір-бірімізді түсініп алғаннан кейін, наоборот, қазір екеуміз де бір-біріміздің ойымызды тыңдай аламыз, бір-бірімізбен санаса аламыз. Қай жерде кім тоқтап қалу керек, кім қоя салу керек, соның бәрін разбираться етіп алдық та, былайша айтқанда қазір. И вообще қиындық тудырмайды. МК Wings жайлы сөйлесейік. МК Wings-те серіктестеріңіз бар ма? МК Wings-та екі серіктесім бар. Ол жігіттер осы мынау фастфудтар, фастфуд қой енді біздің не? Фастфудтардан осы именно ащы қанаттардан осы салада бір 7-8 жыл бойы жұмыс жасап жүр. Былайша айтқанда осы саланың мамандары ғой, майталмандары. Сол екі жігіт серіктесім бар қазір. Полный мынау біздегі бизнесті, кәсіпте операцион бар ғой, операционный моменттерін бәрін сол жігіттер алады өздері. Қанша филиалыңыз бар? Қазір 3 филиал жұмыс жасап тұр Алматыда. 4-ші Алла қаласа бір аптадан кейін ашылады. Ал Шымкент қаласында по франшиза жұмыс жасап жатырмыз. Франшиза осы жақында алып, жақында барып ашып қайттық. Франшизаңыз қанша тұрады? Қазір енді 25 миллион болып жатыр. Қалаларға байланысты бөлінеді бағалар. Мысалы Шымкентке біз 25 миллионға бердік. Не бересіз сонда 25 миллионға? 25 миллионға бізде жаңа обучение бар, жаңа оборудованиелар береміз, осының ішіне оборудованиелар барып ашып беру, команданы қойып беру барлығы кіреді. Енді бізде мына МК Wings-ті жалпы айта кетейін, ол бүкіл мынау әлемдік стандарттарды енгіздік, мына хасп стандарттар дейді ғой, вот әлемдік стандарттарды енгіздік. Енді түсінікті болу үшін бізде мысалға хасп стандарттармен жұмыс жасай алатын ол McDonald's, KFC, Burger King, вот осындай ғана компаниялар енді Қазақстанда прям хасп стандарттарды енгізіп, мынау цехқа да, ресторанға да осы хасп стандарттарды енгізіп жасап жатқан әлі көрген жоқпын, бірақ біз осыны енгіздік. Жаңағы жігіттер, менде серіктестерім осы саланың жаңағы мамандары ғой. Хасп стандарттарын енгізгенбіз. Мысалы, былайша айтып берейінші, хасп стандарттарды енгізгенде бізде мынау ащы қанаттар ғой, біз Алла қаласа мынау автодрайв дейді ғой, машинамен барып заказ беріп келесі терезеден заказыңызды алып кетеді. Вот осыны біз енгізе аламыз, неге десеңіз жаңағындай осы стандарттардың бәрі енгізілген. Жаңағындай бір 5 минутта заказ дайындап беруге біздің жаңағы күшіміз жетеді. Алла қаласа осыны ойластырып жатырмыз. KFC-дан өзгешелік, KFC-дан үш артықшылық айтып бере аласыз ба? Сіздердің ащы қанаттарыңыздың қандай айырмашылық бар? Енді ең біріншісі біздікі МК Wings махаббатпен жасалған. Махаббатты бергенбіз, прям махаббатпен жасалған. Және де KFC-дікі әшілеу. Енді сіз өзіңіз жеп көрдіңіз ба, жемедіңіз ба? Біздікі KFC-дікінен әшілігін сәл азайттық. Халал өнімдер жаңағындай біз KFC-де халал ғой. Енді қазір бізде енді мынау немен ғой, Алелмен жұмыс жасап жатырмыз. Алел жаңағы КМБ-ның несін алған ғой, жаңағы сертификатын. А KFC-де қазір сол КМБ-ын жоғалтып алғаннан кейін бір қатты нелер түсіп кетті, олардың товар обороттары түсіп кетті, байқап жатырмын да. Көп адамдар уже мынау өзіміздің мұсылман бауырлар бармай қойды соған.
Өйткені жаңында халал деген кез келген знакты қаз алатын болды компаниялар. ҚМБ-дан басқасына қатты бір сенім жоқ қазір көп кісілерде. Конкуренттарыңыз кім нарықтағы? Сол KFC ма? Жалғыз KFC ма? Баса жоқ па? Енді мен өзім жаңа командада біз сол басқа бір, енді былайша айтқанда, мынау чикен деген сөзді өзіңіз естіп жүрсіз ғой, қазір чикен деген сөзді біз сол үшін де мына атымызды Wings деп басқа шағып, MK Wings деп өзгерткеніміз сол. Wings дегеніміз ол қанат. Қанаттар, Wings деген қанаттар. Чикен деп кіретін болсақ, мына чикен деген сөз былайша айтқанда рингті бұлғап тастаған ба, чикен десе адамдарда ана майлы крылышкалары, жаңа майлы ашық қанаттар есіне түсіп кетеді. Ой, ана некачественный қойш, бармаймыз деген сияқты қалыптасып қалғанда осы чикен деген сөз құртпысады былайша айтқанда. Сөйтіп біз осы Wings деп не қылдық та, жаңа өзгерттік. Неден қорқасыз? Білмеймін, ештеңеден қорқпайтын затын. Жоқ па, ондай бір өзіңіздің қорқатын нәрсеңіз? Жоқ, былай қорқыныш жоқ. Соңғы жіберген қателіктеріңіз? Былайша айтқанда, қателікті жібердім деп айта алмаймын. Мен кез келген қателіктің бір бізге негізі қателік жоқ қой, негізі ол қателіктен біз сабақ алуымыз керек, ол значит бізге болу керек та. Сол қателіктің өзі бір біздің пайдамызға жарап отыр ғой негізі. Былай мен андай ойбай мынаны дұрыс істемей қалыппын емай деп бір қайғырып отыратын вообще жоқ. Просто бір нәрсе болмай қалды ма, содан мен уже не болып қалды екен, қалай не мынау не нәрсе беріп жатыр екен деп іздеп кетемін да. Кез келген нәрседен күл шығарып аламыз ғой былайша айтқанда. Кәми ханымға айына қанша рет гүл сыйлайсыз? О, гүл жақсы сыйлаймын мен. Менде кезінде МК гүлдер болды ғой, кейін енді МК гүлдерге кішкене былайша айтқанда мойында іш жүргізе алмадым да, мықты флористтерім болмады, сосын бір 3-4 айдан кейін жабуға тура келді. Гүлдер үйде жатыр десеңші. Гүлдерді қойып кетті, бірақ сол кезде мен прям көп гүл берген кезім шығар. Қазір де бір айына бір 4-5 рет беріп қоямын, ал ол кезде мен 2 күн сайын гүл бердім ғой, МК гүлдер болғанда. Мен бүгін әкеп қоямын, свежий жаңа суымен қойып қоямын да. Уже 2 күннен кейін кішкене сола бастаса, уже тағы ауыстырып қоямын. Мен бизнестің гүлі болды. Найманнан қыз алған қалай екен? Керемет. Анау жақында Инстаграмнан ана нелерді, әзілдерді естіп отырмын ғой. Найманнан қыз алмағандар қасаққа кіреді, найманнан қыз алғандар асабняққа кіреді дейді. Алла қаласа мен асабняққа кірейін деп жатырмыз ғой. Ол семья отбасы болғаннан кейін жаңағындай әйеліңнің поддержкасы тоже енді ер адамдарға бізге біреу поддержка беріп тұрса болды ғой, тоқтай алмайсың ғой. Жаңағы Кәми енді мықты поддержка жасайды, мен кез келген бір идея айтсам да ой жаным кереметсің, ой күшті күшті деп маған поддержка беруді өлтіреді. Екеуміз бір бірімізге осылай қолдағанның арқасында енді жақсы өсіп жатырмыз ғой. Жаңа айына 400-500 мың теңге шығын құртамыз дедіңіз, иә? Қазір көзіме түсіп қалды мынау аяғыңыздағы аяқ киім фейк па или оригинал ма? Бұл енді оригинал. Бұл бұны да алу несін айта кетейін. Енді бұны мен ең тренингтарға барып жүрген кезде кімнің Қуаныш Шонбайдың аяғынан көріп қалдым да, Луи Витон жаңағы мә оригинал ма екен деп. Енді ол кезде білейін ондай қымбатты алмай ма деген сияқты, өзің ала алмағансың біреу де алмайтын шығар деп ойлап тұрмын білейін. Бірақ енді бұл кісі кәсіпкер, оригиналын киеді ғой конкретно деген сияқты, қарап қызығатын да білейін Луи Витон қашан мен ала алады екен деп. Сөйтіп өйстіп кәсіп жасап жүрдік, не қылдық, сонымен енді қашан алады екен деген сол кезде бір ой қалып кетті да. И кәсіп жасап жаңағы ақша тауып бастаған екен, енді всегда жаңағы Есентайда жүресің, ана жаңағы мықты мықты брендтерден өте берген екен. Бір күн жаңағы Кәми екеуміз айтты, жаным неге осындай қымбат брендтерден киініп көрмеске? Енді оған дейін ондай 400 мың 500 мыңға бір зат алып көрмегенсің, ол қиын болады да баста. Давай бірінші бара салып ала салдым деп айта алмаймын. Кірдік, араладық, сезіндік, ана браслетім қалып кетті. Бірінші Кәми маған браслет сыйлаған, бір 160 мың теңге, мәссаған деп бүйтіп 160 мың қалай болады деп бүйтіп неғып жүрдім, тағып жүрдім да. И кейін уже қайта қайта бір 2 рет 3 рет барып жүрдік та, 3-ші барған кезде Кәми екеуміз де осылай аяқ киім 500 мыңнан алып алдық та, сезініп көрдік. А сосын уже мида ойланады да, мыналар уже 500 мыңға аяқ киім алып жатса, значит сәл көбірек ақша табу керек деген сияқты. Сол үшін мықты брендтерден киіп көру керек. Енді анау репликаны қазір киюге де желание жоқ, енді там өз өзіңді алдауға желание жоқ қой былайша айтқанда. Жақсы мәке, осындай ашық жарқын сұхбат бергеніңізге рахмет. Кәсібіңізге жетістік тілеймін. Рахмет. Өміріңіз балдай болып қанымен жарқырап жүре бересіз. Сізге де соны тілеймін, осы сұхбаттарыңыз мықты керемет болып дами берсін. Осы көптеген кісілерді осылай кәсіптерінің барлығын осылай аша беріңіздер осы сұхбатта.
сіздерге де сәттілік.